Барлықтарыңызға сәлем достар. Сіздермен бірге мен Арипинки және де менің каналыма қош келдіңіздер. Бұл жолғы видео What is in my bag? Яғни менің сөмкемде не бар тақырыбында болады. Маған әрдайым осындай тақырыптағы видеоларды көрген қызықты болғандықтан, менің де осындай видео түсіргенім сіздерге қызықты болар деп шешіп, осы тақырыпта видео түсіруді жөн көрдім. Менде негізінде дәл қазір универге ұстап жүрген сөмкем осы болғандықтан, осы сөмкенің ішінде не бар екенін көрсетейін деп таңдап алдым. Бірақ та менде оғанға дейін көбінде шопер ұстайтынмын, яғни осы жерге барлығы сыяды. Оған дейін бізде көп сабақтар болған кезде, кітаптарымыз үлкен болған кезде барлығын соған сыятын болғандықтан шопер ұстайтынмын және де оған барлығын сала беретінмін. Бірақ та қазірде бізде сабақтың барлығы бітті және де бізде тек қана дайындықтарға барып жүрміз. Сол себептен маған дәл осы сөмке ыңғайлы болғандықтан, сөмкеде не бар екенін көрсететін боламын. Және де көшеге бір жерге қыдыруға барған кездерде менде кішкентай сөмке, бірақ та ол жерге тек қана телефон, портмоне және де наушник қана сыяды, одан басқа ештеңе сыймайды. Сол себептен қазір осы сөмкемде не бар екенін көрсететін боламын. Негізі бұл сөмкенің пішіні дәптерге тура келеді, яғни дәптер толығымен сыяды. Менде ең бірінші дәптерлер, себебі сабаққа ең бірінші бізде бары керек тек дәптер және қаламсап. Осы сөмкені ұстаған ең басты себеп бұл дәптердің сыйуы. Сол себептен менде сабақтың дәптерлері. Және де кейбір кезде біз сабақта бос отырып қаламыз да. Бос отырған кезде, кейбір кезде маған қызықсыз болып кеткен кезде немесе тағы басқа кездерде мен текке отырмас үшін осындай сөздіктерімді алып жүремін. Бұл кәріс тілінен сөздік дәптер, бұл ағылшын тілінен сөздік дәптер. Мен бұған бірталай сөздер жазғанмын, қазір өзім жаттап жүрген деген сияқты. Соларды кейбір кезде қарап жаттап отыруға тырысамын. Бірақ та көбінде тек қана жанында жүргенмен әрдайым жаттап отырамын, қарап отырамын деп айта алмаймын. Бұл жерде кәріс тілінен сөздер бар. Бұны тоже алып жүремін. Кейбір кезде керек болып қалса, текке отырып қалсам жаттаймын деген ниетпен. Келесі бұл міндетті түрде студенттік билет. Бізде студенттік билетсіз кейбір кезде универге кіргізбейді. Сол себептен бұл міндетті түрде біздің жанымызда жүру керек. 9-шы корпусқа барған кезде осымен кіреміз. Ал бірінші корпусқа, яғни главный корпусқа барған кезде бізде осы карточкамен или қалай кіреміз. Мен бұл жерге Чонгуктың суретін жасырып қойғанмын. Студенттік билеттің ішінде менде 11-ші сынып бітірген кездегі 3-4 сурет екен. Сол. Келесі менде блокнот. Блокнотты негізінде көбінде алып жүрмеймін. Кейбір кезде ғана сөмкеме сала саламын, керек болады, мүмкін бірдеңке жазармын деген сияқты. Жалпы күнделікті өмірде әрдайым бірдеңкелер жазып, өзім ойыма келген инсайттарды немесе бір жерден оқыған жақсы сөздерімді немесе тіпті кейбір кезде күнге жоспарды да осы блокнотқа қоямын. Сіздер егер менің алдындағы видеомды көрген болсаңыздар, сіздерге осы блокноттан шығар деп ойлаймын. Себебі мен бұның ішіне жоспарларымды жазамын, тағы да басқа көптеген нәрселер жазамын деп таныстырған болатынмын. Бұның ішінде шынымен өте көп нәрсе бар, тіпті өзім жақсы көретін әннің сөздері де бар. Үйдің кілті және де қаламсаптар. Шаш буғыш міндетті түрде. Менде бірақ та қазір шашым қысқа, бірақ та бәрібір шаш буғыш міндетті түрде алып жүремін, себебі керек болады. Келесі зат бұл менде санитайзер, яғни антисептик. Өте аз қалған, себебі мен әрдайым пайдаланамын, иісі өте керемет. Үшін иісімен келейді. Және портмоне. Және де менің міндетті түрде әрдайым жанымда алып жүретін бұл менде наушник, яғни құлаққап. Келесі
міндетті түрде телефонның зарядкасы. Бірақ та кейбір кезде алып жүрмеймін, себебі көбінде мен үйден шыққанда телефонымның зарядкасын толтырып шығамын да, сол себептен кейде алмай кетемін. Бірақ та бәрібір маған керекті заттардың бірі. Одан кейін менде lip balm, яғни бальзам для губ, помада и айна. Және де міндетті түрде қолға крем, себебі санитайзерді көп пайдаланғаннан кейін қол жарылып кетеді, сол себептен қолдың кремін алып жүрген дұрыс деп ойлаймын. Және де менде стикер жатыр екен. Обычно мен стикер пайдаланбаймын, бірақ та бір жолы салып қалып кеткен сияқты. Және пауэрбанк. Мен бұл пауэрбанкпенен бір жылда бір рет қана пайдаланатын шығармын негізінде. Бірақ та бәрібір сөмкеме салып алыппын. Негізінде мен сөмкеме көп заттар салып жүрмеймін, бірақ та кейбіреу жатқан кезде, кейбір кезде жатып қалады да, сол күйі қалып қалады. Бірақ та әрдайым сөмкемде жүрмейді, но дәл қазір жүр екен. Және де міндетті түрде сулы майлықтар, яғни влажные салфетки. Және сөмкемдегі ең соңғы зат бұл мятный конфет. Мен туралы бір факт, мен минт чоко, минт конфет, минт печенье бәрін өте қатты жақсы көремін. Бірақ та қазір мен біздің қаладан мятный шоколад таппай жүрмін, соған қарағанда бізде сатпайтын сияқты. Сонымен менде сөмкемде барлығы бітті. Сіздерге осы видео қызықты болды деп ойлаймын. Егер де тағы да осындай форматтағы қызықты видеолар көргілеріңіз келсе, тағы да басқа өздеріңіздің ұсыныстарыңыз болса, міндетті түрде комментарийге қалдырып кетіңіздер. Мен соларды оқып, солар бойынша келесі видеоларды жасауға тырысатын боламын. Және де бүгінгі видеоны көргендеріңізге өте үлкен рахмет. Сіздермен болған мен Арипинки, және де келесі видеода кездескенше.